барлықтарыңызға сәлем достар бұл жиырмасыншы сабақ ә, үй жұмысы так бірінші тапсырманы орындаймыз do get go have ә, осы естіктерді дұрыс формасына қоюымыз керек мысалы they always get up early дейді олар әрқашан ә, ерте тұрады дейді they to the gym in the morning олар мінекей ә, байқасаңыздар daily routine jobs. күнделікті ә, болып тұратын рутина ә, соның етістіктері яғни біз бұл жерде ә, present simple шағын қолдануымыз керек they білеміз тек hи shиті ғана біз етістікке с жалғаймыз ал қалған жағдайларда с жалғанбайды етістіктің өзі келеді they go to the gym in the morning олар жаттығу залына таңертең барады қалғандарын сөйтіп орындап шығыңыздар би тапсырмасын орындаңыздар болымсыз сөйлем немесе сұраулы сөйлем құрастыруларыңыз керек өз көрсетілген қай жерде болымсыз қай жерде сұраулы сөйлем құрастыру керек ә, өткен жақта құрастыруымыз керек дид немесе динт немесе дидт қолданып иә сіздерге көп тапсырма бермей қойын, қояйын ә, мынау ә, сөздердің бәрін жазып жатта аласыздар сау болыңыздар